Мың бұрала билеген ақ жаулықтылары. Егде жасқа жетсе де өмірге деген сүйіспеншілігі өзгеше. Бейнеттің зейнетін көрер шағында қоғамнан қапы қалмай ерекше өнерге бет бұрған зейнеткерлермен тілшет кездесті. Би өнері әлемнің рухани елшісі әдетте жасы келген адамдардың бос уақытын немереге қарайлап тоқыма тоқу мен өтеді. Ал бұл әжелердің жөні бөлек. Белсенді әрі салауатты өмір салтын ұстанған зейнеткерлер батылдық танытып билеуді қолға алған. Өйткені дене қозғалысының астарында жан қозғалысы жатады дейді. Сол зейнеткерге шыққаннан кейін енді әйел затының түрлі үйде енді тіршіліктері болған менен сол уақыт тауып, біріншіден бұл денсаулыққа керек нәрсе. Жаңағы айтып кеткенде енді жалпы би өнерін менен айналысқан кезде адам бір музыкалық ырғаққа сай дене қимылы менен көрсетеді. Әрбір бидің өзінің бір характері, темпераменті деген болады. Ол характерді, ол темпераментті көрсету үшін тек қана дене қимылы емес, тіпті бет пішіні менен де әңгімелеп беру керек. Бұл үлкен еңбекті талап етеді. Сондықтан мен енді өздеріңіз білесіз, би деген бұл спорттың бір түрі. Сондықтан бұл би өнермен айналысатын адамдардың жалпы мен айтар едім рухани ішкі байлығын байытатын ол сөзсіз әрине, бірақ бір адамның жанын тазартатын құдіретті бір құрал деп есептеймін өз басым. Би үйірмесінде қарапайым адам жоқ, жас айырмашылығына қарамастан барлығы ерекше жарқыраған қуатты талантты жандар. Честно, вот я хочу сказать, что даже в своих ровесниках... Шынымды айтсам, тіпті өзімнің 20-25 жасар құрдасымның арасында мұндай биге деген, жас болуға деген құштарлықты көрмедім. Менің тобымда тек тәнімен емес, сонымен қоса жанымен де жас кейпін сақтағысы келетін жандар билейді. Олардың қатарында Ақбөбекті ерекше айтып өтуге болады. Мәдени индустрияның ажырамас бөлшегіне айналған би өнерімен айналысатындар аз емес. Олардың қатарында кейгездері Ақбөбек Мұқадес қызымен жұптаса шырайын алатын достары да бар. Көңілдері әрқашан көтеріңкі, жүздерін қуаныш кернейді. Коллективпенен өте, жұмымыз өте тату. Ақбөбек ханым өте тамаша би билеп бәрімізге өзіміздің духымызды көтеріп жүреді арамызда. Осы коллективтің өте бір тату болуына үлкен үлесін қосып, бәріміз соң артынан ілесіп жүреміз. Орта жастан асқан соң Ақбөбек Мұқадес қызындай жағымды әрі пайдалыспен айналысу игі, себебі би еркіндік белгісі. Өмірді ұзартады, өмір сүруге деген құштарлық тарттырып, сұлу сезінуге көмектеседі. Альмир Оразбай, Орынгүл Махмұт, Айбек Қалымов, жаңалық қызметі.